әлі? Құттықтаймын, Кико әже. Сіз қорқынышыңызды жеңу үшін алғашқы қадамды жасадыңыз. Сіз мұзды кәмпетпен марапатталасыз. Бимакс бұл оқушылардың алғашқы жұмысы. Жоба авторлары мультхикаяны қазақ тілінде дубыстап ғаламторға жүктеген. Көрерменнің оң пікіріне ие болған шығармашыл топ кезекті мультфильмнің дубляж жұмысына кіріскен. Шетелдік туындыларды қазақ тілінде дубыстау идеясын Қайнар орталығының педагогы Еркін Құсан жүзеге асырыпты. 2022 жылдың мамыр айында осы ұлттық қалалық үйірмесі құрылған болатын. Үйірме медиа бағытында жұмыс жасап бастадық. Бірақ дегенмен де бізді жас ұрпақты тәрбиелеу үшін мемлекеттік тілдің маңызын түсіне отырып, біз оқушыларымызбен бірлесе отырып, дубляж студиясын жасауды қолға алдық. Студия жалпы жасау барысында біз Беймакс мультфильмін аударған болатынбыз. Қазір 57 мың просмотр, яғни қаралым жинады. Өзгеше бұл балалар дубляж студиясы тәуелсіздік ұрпақтары грантын ұтып алған. Бірлескен топ 3 миллион теңгеге бірден заманауи техника мен жабдықтар сатып алған. Занимаюсь озвучкой уже 2 года. Мен 2 жылдан бері дыбыс жазумен айналысып келемін. Біздің мұғалім грант жеңіп алып, дубляж кабинетін ашты. Менің тәжірибем болғандықтан техникалық мәселелер бойынша көмектесемін. Студияға келетін балалар өте белсенді. Бізде актерлік шеберлік те жақсы дамыған. Бұл қуантарлық жайт. Дыбыс жазған кезде өте маңызды. Рахмет, Бейл. Сен нәрсістерге соғыуды ұмытпадың ба? Тағы. Жалғызым үйізділер бейнеленген түнгі шамдардың қаптамаларына шығарып қой. Ерекше өнердің қыр-сырын меңгеріп жүрген оқушылардың мақсаты айқын. Шетелдік мультфильмнің барлығын қазақ тілінде сөйлету. Қазір олар сәттілік мультфильмін дубляждау үстінде. Біздің өзіміздің шығарып жатқан сәттілік мультфильмді ойнаймын. Ол кішкентай қыз, Хейзл деген кішкентай қыз, ол мейірімді және Сэмнің қасында көңіл көтеретін және онымен бірге ойнайтын қыз. Менің рөлдегі қыздың айтатын сөзі: «Құдайым-ау, түсінді, сен шынымен де сәтсіз адам екенсің ғой, Сэм Гринфилд» деген сөзді ол қызға құлаған кезде сол сөзді айтады. Ұлттық колорит үйірмесіне шетелдің танымал мультфильмдерін аударып, оларды дыбыстау үшін және оларды балаларға қазақ тілін насихаттау үшін келдім. Оны дыбыстау үшін адамның эмоциясына кіру керек, оның жағдайын білу керек, сюжетін дұрыс ұғып түсіну керек. Мен дубляж саласының біраз көлемін меңгердім деп ойлаймын және әлі де үйреніп жатырмын. Бір жарым сағаттық толық метражды мультхикаяның дыбыстық жұмысы бірнеше айға созылады. Ана тіліміздегі бейне контентті дамытуды мақсат еткен оқушылар жобаларын кинотеатрларда ұсынбақ.